Армысыз қадырменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде республикамызда жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беріп отыратын бүгін арнайы хабары. Алдымен әдеттегідей еліміздегі ахуалға тоқталсақ, бас санитар дәрігер Айжан Есмағамбетова жағдай тұрақталып келе жатыр деп айтты. Десе де бүгін науқастардың саны 4179-ға жетті. Әрине оның 1000-нан астамы жазылып шықты. Біз қадірлі көрермен тікелей эфирдеміз. Бүгінгі хабарымызда біз коронавирус эпидемиясы жайлы емес, осы төтенше жағдай кезіндегі шаруалардың жағдайына көбірек тоқталмақпыз. Судьямыздың қонағы Алматы облыстық ауыл шаруашылығы басқарма басшысының орынбасары Койымчан Абанұлы. Судьямызға қош келдіңіз. Тақырыпқа сәйкес дайындалған шағын сюжетіміз бар, соны көріп алсақ, сосын сұхбатымызды жалғастырамыз. Көктемнің әр күні жылға азық. Несібесін жерден тауып отырған дихандар қауымы үшін қазір әр сағат минут қымбат. Оның үстіне экономикамыздың бір тірегі ауыл шаруашылығы. Осыған қатысты ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, еліміз үшін ауыл шаруашылығының маңызы зор. Дәл қазір басты міндет егіс науқанын ойдағыдай өткізу. Кез келген қауіп-қатерге қарамастан бұл жұмысты уақытылы жүргізу керек. Мәлімдемеде айтылғандай, биыл көктемгі егіс науқанына және өнімді алдын ала сатып алуға 200 миллиард теңге бөлінді. Соның 70 миллиарды тұқым өндірісін дамытуға, тыңайтқыш сатып алуға жұмсалады. Сонымен қатар, шағын және орта шаруа қожалықтары жанармайды арзан бағамен алады. Осыған орай 390 мың тонна дизель отыны жеңілдікпен сатылуда деді. Айта кетейік, президент қазір халықты азық-түлікпен қамтамасыз ету негізгі мәселенің бірі екендігін де түртіп өтті. Төтенше жағдайға қарамастан ауыл шаруашылығы саласының ақсаңдап қалуына жол берілмейді. Сондай ақ ауылдағы ағайынға ветеринарлық қызметтің маңызы зор. Осыған қатысты Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрі де халыққа мәлімдеме жасаған еді. Тағы бір айта кететін нәрсе, ветеринариялық және фитосанитарлық қызмет барлық сауда орындарында штаттық режимде жұмыс істеуде. Қосымша коронавирусқа қатысты агроөнеркәсіптік өнімдерге өндір транзиті мен тасымалына қосымша шектеулер бүгінгі күні қойылмайды. Көмшен Мырза, енді жалпы жаңа сюжетте де айтылды. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев жалпы төтенше жағдайға қарамастан шаруалардың жұмысына ешқандай кедергі болмайды. Барлық ауыл шаруашылығы жұмыстарына рұқсат берілді деп айтты бұған дейін. Дегенмен енді бәрібір мынау карантин болып жатыр, кейбір аймақтар уақытша жабылып жатыр. Диқандардың, шаруалардың жұмысына қандай да бір кедергі болды ма? Дұрыс айтып отырсыз. Мына жағдайға байланысты біздің ел президентіміз осы мәселені айтқаннан кейін, сол сияқты мына біздің облыс басшыларымыз Баталов Аманға бастамасымен мына көктемге дала жұмыстарға ешқалай кедергі болған жоқ. Біз биыл біздің дихандар алды қойған жоспарлары, мен былай айтам, толыққанды орындауға тырысып, жұмыстарды бәрі жасап келе жатыр. Бүгін күні біздің жалпы егіс көлеміміз былтыр жылмен салыстырғанда 4-9 мың гектарға ұлғайып, бүгін күні біздің егіс көлеміміз 960 мың гектарды құрайды. Биылғы жылы біз енді аса көңіл бөлетініміз мына дәндік жүгерінің көлемі 83 400 гектарға. Қант қызылшасының көлемі 16 100 гектарға. Сол сияқты мына азықтық дақылдардың көлемі 251 мың гектарға жеткізді. Сәйкесінше былтырғы жылмен салыстырғанда жүгері 1-7 мың гектарға, қант қызылшасы 2100 гектарға және де азықтық дақылдардың көлемі 5000 гектарға ұлғайып келді. Енді соның ішінде бір басымдық беріп отыратын бағыт бар ма бізде осы? Әрине, біздің мына ауыл шаруашылық дамыту бағдарламасы сәйкес 17-21 жылға дейін, әрине мен бағана айтқандай, 9 бағыт бойынша біздің басымдық берілген. Соның ішінде мына қант қызылшасының көлемін, картоптың көлемін ұлғайту емес, нақты енді былай айтқанда оның өнімділігінің жақсарту мәселесі қолға алынған. Сіздер білесіздер, соңғы 3 жылында біздің
жалпы мына қант қылшасының көлемі 14 жылы 2000 гектар болатын болса, біз бүгін күні 16100 гектарға жеткізуге жоспарлап отырмыз. И жұмыстар соған сәйкес толыққанды жүргізіп келе жатыр. Мынау біздің облыстың жаңағы аймақтарда бір жерлер, мысалы, таулы аймақтар бар, бір жерде жазық жерлер бар, бір жерде қазір жыл болып тұрса, әлі де қар жатқан аудандарда бар, мысалы, Нарынқол сияқты таудың етегінде тұрған. Әрине, ондай аудандар ілесіп келе жатыр ма? Әрине, біздің облыс көлемі үлкен, сондықтан барлық жерлерде мына температурдық режим дейміз, басқа нелер, әрине, ол бірдей емес. Мына біздің таулы аймақтарымыз Райымбек сияқты, мына Сарқан тауданды, Алакөл сияқты, мына Көрімбел сияқты, әрине оларға көктем кеш келеді. Но бірақ бүгін күнде барлық біздің аймақтарда жұмыстар, көктемгі дала жұмыстар басталып кетті. Кейбір дақылдарды біз уже сеуіп бітірдік. Жалпы былай айтқанда бүгін күнде біздің осы көктемгі дала жұмыстарымыз 80%-ға орындалды. Біздің енді жоспарымызға сәйкес, ауа райының мына несіне байланысты біз барлық егіс көлемдерімізді осы айдың 25-ші мамырға дейін толыққанды аяқтаймыз деген солай жоспарымыз бар. Бүгін күнде бізде қазір себіліп келе жатқан жүгері дақылы, күріш дақылы және қант қызылшасының дақылы себіп келе жатыр. Және де біраз жұмыстарымыз мына көкөніс бар. Азақтық дақылдарымыз бар, солар жақын маңдайында уже аяқталады. Қалған жұмыстарымыз мен бағана айтқандай 25-ші мамырға дейін толық біз бітіреміз деген солай жоспар бар. Неге десеңіз, оған барлық жағдай жасалған. Бағана сіз айтып кеттіңіз, мына коронавирусқа байланысты карантин жарияланғанмен барлық біздің блокпостарда осы мына көктемгі дала жұмысы байланысты шаралар қолға алынып, көк коридор дейміз қой, сол ұйымдастырды. Одан сырт біздің президентіміздің тапсырмасы сәйкес мына көктемгі дала жұмыстарға жанармай мәселесі, оның бағасы 165 теңгеден жеткізілді. Барлық шаруашылықтар осымен пайдасын көріп жатыр. Одан сырт мына көктемгі дала жұмыстарға кредит мәселесі қарастырылған. Кең дала бағдарламасы аясында мына аграрлық кредит корпорация арқылы биыл біздің көктемгі дала жұмыстарына 854 миллион теңге 6%-мен алды. Сол сияқты мына білесіздер, осы салаға тағы 100 миллиард теңге республика қаралған болса, бүгінгі күнде осы кредит корпорация арқылы 290 миллион теңге заявка бүгінгі күнде түсіп неғып жатыр. Сондықтан оған әлі шектеу жоқ. Әлі де осы несие түрінде береді. Бұның жаңағы несиенің пайыздары биылғына жағдайға байланысты төмендеп жатыр ма? 6% көлемінде ол енді белгіленген қарылған мына қаржы институттардың ең төмен мөлшері бүгінгі күнде 6% болып тұр. Соны біздің ауыл шаруашылығы тауар өндірушілер соны пайдаланып келе жатыр. Қадірлі көрермен, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирдеміз. Студиямыздың қонағы Алматы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Көйімчан Абанұлы мырза. Егер ауыл шаруашылығына қатысты сұрақтарыңыз болса, қазіргі карантин, төтенше жағдайға байланысты қандай да бір жұмыстарыңызда кедергі болып жатса, қиындықтар туындап жатса, тікелей эфирімізге хабарласып сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. Көйімчан мырза, енді өзіңіз жаңа айттыңыз, осындай несие түрлері қарастырылған деп. Қандай да бір дақыл түрлерін еккенге байланысты ерекше бір көмек берілетін салалары бар ма? Енді одан сырт сіздер жақсы білесіздер, мына ауыл шаруашылығы дамыту бойынша мен бағана айттым, мемлекеттік бағдарлама аясында әрбір өсірген дән дақылға сол сияқты соған шығындарға субсидия қарастырылған. Жалпы мына біздің басқарма арқылы біздің басқарма 47 миллиард теңге биыл қарастырған болса, соның 80% субсидия ретінде. Субсидия бұл сол шыққан шығындардың өтеуі. Бұны қайтармайды шаруа, иә? Шаруа қайтармайды. Тағы айтып кететін жай, бұл субсидияның көлемі қазіргі заманға сай электрондық түрде, яғни қолдау кезде портал арқылы өткізеді. Яғни адам баласы оны жүгірмейді, комиссияның атына өтпейді. Бірақ айтып кететін жай,
товар, ауыл шаруашылық товар өндіруші оған өткізген нелерге өзі де жауапты болады. Вот мен айтайын дегенім, осы 30-дан астам субсидия қарастырған, мына мал шаруашылығына, 15,5 миллиард теңге жылына аяғы дейін. Мына егін саласына 7,5 миллиард. Оның ішінде мына гербицидтерге, минералды тыңайтқыштарға, тұқымға, мына пайдаланған суға деген осылай нелер қарастырылған. Жалпы енді бүгінгі күнде мына минералды тыңайтқыштар туралы айтып кететін болсам, жалпы біз облыс бойынша осы көлемімізге, яғни 966 мың гектарға, кем дегенде 125 мың гектарға біз минералды тыңайтқыш пайдалануымыз керек. Соған тиісінше бюджеттен 1,5 миллиард теңге қарастырылған. Мен тағы айтып кететін бір жай, осы бағдарламасында біз бүгінгінде 850 миллион теңге уже төлеп біттік. Жақын арада мына тұқым шаруашылықтың субсидиясы, төленуі субсидиясы мына біздің әділет басқармасынан тіркеуден. Сол сияқты мына пестицид, бағана айтқан гербицидтердің нелері жаңа ережелер келді, солар заңды неден тіркеуден өткеннен кейін қолдау кезет арқылы ол төленуге бастайды. Ол жақтама бір қорғар ақша қарастырылған. Яғни қазір бізді осы телеэкран арқылы естіп отырған шаруалар субсидия алғысы келсе, жаңағы қолдау кезет деген сайтқа кіру керек. Ары қарай не істеу керек? Тіркелу керек. Қандай құжаттарын ол жерге тіркелу керек? Енді бірінші әрине айтып кететін нәрсе, мына біздің ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің электронды қолтаңбалары болу керек. Сол сияқты мына айтып жатырмыз ғой, егінмен байланысты болатын болса, солардың берілген жерінің көлемі мына мен агро сайттың да оцифровкадан өту керек. Соған өткен, соған пайдаланған неғатын шаруашылықтар, өткен тіркелген шаруашылықтар осы субсидияны тікелей алуға, кедергісіз алуға толық жағдай жасалған. Сондықтан мына шаруашылықтар күнді-күнді қазір біздің талапты күшейіп жатыр. Сондықтан шаруашылықтар осыған мән беру керек те, соған жұмыс жасау керек. Енді былтырғы жылмен осы бағдарламасына жұмыс істеп келе жатырмыз, жаман емес. Біздің жалпы 7-8 мың шаруашылықтар осы үкіметтің беріп жатқан көмегін толыққанды пайдаланып келе жатыр. Жалпы нақты мысалға келтіріп айта аласыз ба бір шаруалардың? Енді оны айтсақ көп. Мысалы мына тағы бір айтайын дегенім, мына қант қылшасы деп айтып отырмыз ғой, қант қылшасын мына облыс әкімінің тікелей қолдауымен соңғы 4-5 жылда бүгінгі күнде біздің сервистік дайындық орталықтар құрылды. Оған бюджеттен, жергілікті бюджеттен жалпы неғылғанда 9 миллиард теңгеге 1000-дан астам заманауи техникалар сатып алынды. 51 сол сервистік дайындық орталықтар әр бағытта жүгері, күріш, қант қылшасы, арлас, соған 1000-дан астам жаңа техника берілді. Одан сырт жыл сайын біз осы мына қант қылшасының көлемін ұлғайтумен мына тұқыммен толық қамтамасыз етеміз. Биыл осы бюджеттен 500 миллион теңге көлемінде 14,5 мың бірлік, себу бірліктер алып келінді, шаруашылықтарға таратып берілді күзге дейін. Одан сырт тағы бір қуантарлық жағдай, мына біздің отан өндіруші қамқорлық жауапкерлік серіктестігі Панфилов ауылында орналасқан, биыл біздің шаруашылықтар осы серіктестен 3000-ға жуық килограмм тұқым алды. Көмекші мырза, бір минут көрерменіміз бар екен, тікелей эфирде хабарласып жатқан, байланысқа қоссақ. Иә, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сәлемет, жақсы. Мен мына карантинге байланысты үйде отыр едім, біраз азын-аулақ сауда жасаушы едім. 42 500-ді мен алмадым. Иә, сәлемет. Мен жалғызбасты ана едім, екі балам бар. Енді бұл 42 500-ге байланысты бұған дейін біз хабар арнағанбыз, арнайы мамандар келген.
Негізі келесі аптада да біз осы сұрақтар көп болғандықтан мамандарды арнайы шақырамыз. Екінші лек осы 11 мамырға дейін төленеді деген. Енді құжаттарыңыздың барлығы дұрыс болса, дұрыс тіркелген болсаңыз, міндетті түрде алуыңыз керек. Енді сұрақтарыңыз болса, өзіңіздің жергілікті жердегі әкімдікке немесе зейнетақы тағайындау жаңа мекемесіне барып хабарласуыңыз керек. Қазір енді карантин жағдай жеңілдетілді. Сондықтан тікелей үйіңізден шығып, сол жерге барып, құжаттарыңыз бен жаңағы сұрақтарыңыздың барлығын сол жерге қойсаңыз болады. Жақсы. Кешіңіз, енді осындай сұрақтар көп болып жатыр, расымен қазір енді төтенше жағдайға байланысты. Бірақ ауыл шаруашылық саласында жұмыс тоқтап қалмағандығын өзіңіздің сөзіңізден көріп отырмыз. Жаңа әңгімеміз мынау тұқымға байланысты тоқтады. Осы тұқымның сапасына қандай жаңағы талаптар қойылады? Жаңағы сіз мысалы өздері жаңағы шаруалар жеке біреулерден сатып алып егіп жатады мысалы. Оларға қандай да бір сіздер нұсқаулар бересіздер ме? Арнайы бір лабораториялармен байланыс бар ма? Өте жақсы сұрақ. Осыған біздің ауыл шаруашылық өндірушілер назар аудару керек. Тұқым, сапалы тұқым ол мына алған өнімнің 30% көлемді құрайды. Сондықтан, мына тұқымға келгенде, мен бағана айтып кеттім, субсидия ретінде біздің тұқым шаруашылығы тікелей пайдаланады. Жалпы бюджеттен осы саланы қолдау үшін 4 миллиард теңге қарастырылды. Әрине, біздің мына тұқым өндірушілер облыс көлемінде бүгінгі күнде жеткілікті. Біз өзімізге тиесілі тұқымды өндіре аламыз. Жетпегені бағана айтып қант қосшасының жоғарғы өнім алу үшін біз шетелден алып келе жатырмыз, өкінішке орай. Неге десеңіздер, енді мына қант қосшасының несі дамып келе жатыр ғой. Мына қамқорлық бағана айтқан сол сияқты мына біздің Қазақ егін институты биыл қолға алып, оларды біраз тұқым шығарды. Осы өндірілген, осы пайдаланған тұқымдарға әсіресе мына сапалы және де мына элиталық бірінші репродукция пайдаланған тұқымдарға субсидия ретінде үкімет көмектеседі. Сондықтан лаборатория, арнайы лаборатория бар. Оған жыл сайында жергілікті бюджеттен тиісті қаражат қарастырылады. Сол лабораториядан тексеруден өткеннен кейін ол себілуге тиіс. Егер ол лаборатория себілген болса, ол өкінішке орай мына біздің аймақтық инспекция арқылы оған қадымды үлкен айыппұл салынады. Сондықтан бұл мәселе қадағалауда ол шетте қалған жоқ. Көмекші мырза, енді мынау жалпы облысымыздағы осы ауыл шаруашылығы саласындағы түрлі дақылдар бойынша айта кетсеңіз. Мәселен, осы студияда өткен жылы Алматыдан бір ағамыз келіп, профессор жаңағы сиверс алмасын арнайы осы облыста егіп жатқандығын айтты. Бұл енді жаңадан бір дамытылып жатқан сала түрі ғой. Өзіміз білеміз, мына соңғы 3-4 жылда біздегі қант қызылшасының да көлемі артып кетті. Дәл сол сияқты, дәл қазір осындай жаңадан дамып келе жатқан қандай салалар бар? Мүмкін біздің енді көрермендеріміз сол салаларға қызығушылық танытып, сондай дақылдарды өндірумен айналысар. Өте жақсы сұрақ. Әрине, біздің Алматы облысымызда барлық өңірлерде әр қайсының өзінің ерекшелігі бар. Мына біздің өңірлік аймақ деп қоямыз, Алматыға жақын маңдайында. Сол жақ біздің мына көбірек жылы, көбірек күн сәулесі бар. Олар сол дақылдармен, бау-бақшамен, интенсивті бақ-бақшамен айналысып келе жатыр. Мына біздің солтүстік жағымыз дейміз, әрине біз жақсы білеміз өз көзінде. Осы облыстық мына қант қызылшасымен, май боршақпен солай жұмыс жасап келе жатыр. Сондықтан ол әр аймақтың өзінің ерекшелігі бар. Өте жақсы айтып кеттіңіз, мына сиверс алма. Әрине, сиверс алмасы ол біздің алманың былай айтқанда атасы. Ол туралы енді көптеген нелер бар. Мен мына қысқа уақытын пайдаланып оның бәрін айтуға қажеті жоқ. Сол сиверс алмасының арқасында біздің мына апор деген алмамыз, осы туралы біздің елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев, сол сияқты қазір біздің ауыл шаруашылық министрлігі осы
мәселеге көңіл бөліп келе жатыр. Сондықтан оның дамыту үшін әрине ғылымдармен тікелей байланыс жасап, біз осы мәселені қарастыру керек. Әрине қазіргі соңғы жылдары мына сіз айтып кеттіңіз, жаңа технологиялар, жаңа үрдістер, жаңа нелер дегенде әрине мына біздің алма бағы мәселесі, алма емес, жалпы мына бау-бақша мәселесі интенсивтік тұрғыда, неге десеңіздер, жалпы былай алғанда біздің қарапайым не алғанда олардың өнімділігі қарағанда мына интенсивтіктен алатын өнімдері бірнеше жоғары. Мысалы анадан 4-5 тонна алатын болсақ, интенсивтік бақтан 40-50 тонна алуға болады. Сол сияқты мына біздің қайта өңдеу мәселесі қазір назарға алдырып өте қатты көңіл бөліп жатыр. Сіздер жақсы білесіздер, жақын арада кеше ғана біздің Талдықорған қаласында Мажикова жауапкершілігі серіктестік мына майлық дақылдарды қайта өңдеу мәселесі жұмысқа қосылды. Ол не айтады? Енді осы аймақты біз жоғары өнімділік беретін майлы дақылдарды айналысуымыз керек. Яғни мына күздік рапс деген өте жақсы дақыл бар. Осы дақылдың мына біздің бағана айтқан егін институты егіп жатыр, не қылып жатыр. Сондықтан осы дақылдарды біз келешекте қолға алуымыз керек. Майбұршақтың отаны дейміз. Жалпы мына ненікі 80% республика бойынша майлы дақыл, әсіресе майбұршақ біздің аймақта өседі. Жүгердің несі 90% республика бойынша өндіретін нелер біздің Алматы облыста. Сондықтан осыларды біз пайдалануымыз керек, қарауымыз керек. Сол сияқты мына ең мәселе ол тек қана өндіріп емес, оның қайта өңдеп дайын зат шығаратын мәселеге көңіл бөлуіміз керек. Енді біздің облыста ауыл шаруашылығымен айналысуға барлық жағдай бар ғой. Сондықтан ең басты ниет болса болды дейсіз ғой, қандай салада жұмыс істесе де табыс табуға болады. Енді тікелей эфирде бізді осы бірінші кезекте облыс жұртшылығы тыңдап отыр, және бүкіл республикада тыңдап отырған көрермендеріміз бар. Жалпы ауыл шаруашылығында істеп жатқан шаруаларға айтар ақыл кеңесіңіз болса, жаңағындай көмек қажет болса, субсидия қажет болса, несие қажет болса, және мына төтенше жағдайға байланысты қандай да бір кедергілер болып жатса, не істеу керек? Қысқа нұсқа түйіндеп берсек. Біріншіден жергілікті атқарушы органдарға сүйену керек. Неге десеңіздер, қазір барлық мына жағдай аудандан басталады. Ол жерде шешім таппаса, әрине облыс көлемінде көтеру керек. Но меніңше бүгінгі күнде бағана сіз өзіңіз айтып кеттіңіз, уже біраз жұмыстар осы мына коронавирусқа байланысты уже артта қайтып жатыр. Сондықтан енді ары қарай бұдан кедерге, үлкен кедерге болмайды. Және де бүгінгі күнде біз бағана айтып жатырмыз ғой, осы мына төтенше жағдай қарамастан біздің мына көктемгі дала жұмыстарымыз, мен алай айтқан, өз дәрежесінде, өз көлемінде жүріп келе жатыр. Сондықтан сұрақтар болса, айтып жатырмыз ғой, любой кезде неге қоюға болады. Мына мен бағана айттым, мына субсидия жөнінде, субсидиялар қазір барлық ашық түрде, электронды түрде, оны әрбір сайтта, әрбір неде табуға болады. Көмішен мырза, бүгін студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет. Бұғанға дейінгі дәл осы тақырыптағы бағдарламаларға көптеген сұрақтар түскен көрермендерден. Бірақ қазір енді тікелей эфирде көп ешкім хабарласқан жоқ, соған қарағанда қазір ауыл шаруашылық жұмыстарында ешқандай кедергі жоқ, бәрі уақытымен жүріп жатқан сияқты. Бұл әрине біз үшін қуантарлық жағдай. Көп көп рахмет, істеріңізге береке берсін. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Ауырмаңыздар, амандық саулықта жүздескенше.